Саламатсыздар ма окуучулар, 7-чи сынып алгебра китабынын 4-27 эсебин чыгарайык. 4-27-синен 4-34-не дейинги эсептин берилүүлөрү мындай экен, я? Таңдамалык деректерди Excel программасынын көмөгү менен өңдөп, онун жийликтер алкабын салыңдар дейт. Биз кайтемиз жийликтер алкабын саламыз, ол биздин биринчи тапшырма. Экинчиси кулажын табады экенбиз, жана де 3-чүсү эң үлкен ең кішкене нұсқалығын табыңдар деп барлығы, сонда біз 4 тапсырма орындаймыз деген сөз. Ендеше 4-тің 27-сі деп жазайық. Бізге мынандай сандар берілген, я? Енді осы сандардан біз кесте құрамыз алдымен. Барлығы бізге неше сан берілгенін санайық. X деп мынаны ең деп белгілейік. Бізде 40 бар, 41 бар, 42 бар, 43 бар, 44 бар, 45 бар, сосын 49 бар екен, я? Ал енді 40 бізге неше рет берілгенін санаймыз. Бірінші қатарда 41 рет бар екен, екінші қатарда 40 жоқ, үшінші қатарда 40 жоқ, төртінші қатарда 40 жоқ, бесінші қатарда 40 жоқ. Олай болса бізге 41 рет берілді. 41, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 41, 6 лет берілген, 42, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 42, 8 лет берілген, 43, 43-ті санаймыз, 43, 1 лет берілген, 2 лет берілген, 44, 44 бізге берілген, 1 рет берілген, 2 рет берілген. 45-ті санайық, 1 рет берілген, 2 рет берілген, 3 рет берілген. 45 3 рет беріліпті. 49, 49-ті санайық, 1 рет, 2 рет, 3 рет. 49 3 рет беріліпті. Бізде барлығы мына жерде. Неше сан барын санайық, я? Мына жерде сандар қалып кетті ма, тексеру үшін. 1, 2, 3, 4, 5 қатар. 1, 2, 3, 4, 5. 5-5-ім 25. Барлығы бізде 25 сан бар екен, я? Ендеше мына жерде біз 25 санды табалдық па санайық. 1-ге 6, 9, 7, 7-ге 8, 9, 15, 15-ге 2-ні қосам. 17, 17-ге 2-ні қосам. 19, 19-ға 3-ті қосам. 22, 22-ге 3-ті қосам. 25. Барлығы 25 сан түгел екен. Енді біз осы кестеден қайтеміз, жиіліктер алқабын сызамыз. Ол үшін біз график сызуымыз керек. Мына жерден 40-ты белгілейін. 41 болсын. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 болсын. Е? Қырықта бізде бір. Қырықта бір. Қырық бірде алты. Екі, үш, төрт, бес, алты. Қырық бірде алты. Қырық екіде сегіз. Жеті, сегіз. Қырық екіде сегіз. Қырық үште екі. 44-те 2, 45-те 3, 49-та 3. Вот осыларды өзара енді қайтеміз, қосып сызамыз.
біздің салыстырмалы жиіліктер алқабының графигі міне осылай шықты. Енді бізге нені табыңдар деген, бізге құлашын табыңдар деген, е? Құлашы деп біз ең үлкен саннан ең кішкене санды азайтамыз. Мына жерге белгілеген құлашы деп, дер графиктің астына жазыңыздар, е? Ең үлкені бізде 49, одан азайтамыз ең кішкенесі 40, сол кезде 9, біздің құлашы 9 болады. Ең үлкен және ең кіші мәнін табыңдар деп. Ең үлкен мәні бізде 49 болса, ең кіші мәні бізде 40. Вот міне осылай жазамыз, өте оңай есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.